Сәлем, достар! Бүгін біз жұлдыздар арманды орындай ма екен, орындай ма, орындамай ма екен, талқылаймыз. Менің ойымша, менің ойымша, ол арманды орындамайды. А мен сенем, орындайды. Мен жұлдыздар тілек орындайды екен сенбеймін. Мен бұныға жұлдыздарға тілек айтқан, бірақ ол оныкі орындаған жоқ менікі. Сондықтан оның бәрі ертегі. Менің атым Амина. Мен сенемін. Жұлдыздар тілекті орындайды. Жаңағы сиқыршы бар. Ол менің тілегімді орындады. Жақсы сиқыршы ол. Мен жұлдыздар арманды орындайды дегенге сенемін. Ал, достар, сендер қалай ойлайсыңдар? Жұлдыздар арманды орындай ма екен? Әлде орындамайды екен? Пікір қалдырыңыздар. Лайк басыңыздар.